Мәйтін арулап жерлейтін мұсылман елінде мұнша қаражат шашып, крематорий салудың қажеті қанша? Атқамінерлердің Нұрсұлтан және Алматы қалаларында крематорий салу туралы бастамасы қазақ қоғамының қарсылығын тудырып жатыр. Мәйтті өртеу қазақ ұғымында жоқ дүние. Белгілі дінтанушы Қайрат Жолдыбайұлының айтуынша, бұл діни тұрғыдан да, адами тұрғыдан да құпталмайтын іс. Нұрсұлтан қаласында 1 миллиард 519 миллион 285 мың теңгеге мәйітті өртейтін крематорий салынбақшы. Бұл қалай? Біз өлігін өртейтін Үндістан емеспіз. Мәйітін арулап жерлейтін мұсылман елінде мұнша қаражат шашып крематорий салудың қажеті қанша? Жерлеу біздің мәдениетіміз, дініміз. Еліміздегі тарихи зираттарға қарап, жердің иесі екенімізді білеміз. Әруақ сыйлау біздің қасиетіміз. Осынау байтақ далада мәйітті жерлеуге орын жетпейді деу ақылға сыйымсыз деп жазған ол өзінің Facebook парақшасында. Сондай-ақ ол жерлеудің белгілі бір стандартта болғанын дұрыс деп көреді, бірақ мәйітті өртеу ақылға сыймайтын дүние. Әрине, мына заманда жерлеуді белгілі бір стандарттарға келтіру қажет. Бай болсын, кедей болсын, бөлінетін жердің мөлшері шектеулі болу керек. Қалай болса, солай шашыраңқы, иқы-жиқы бейіт тұрғызуды доғаруымыз қажет. Ысырап қылып, зәулім-зәулім күмбезді зират тұрғызуды тоқтатуға тиіспіз. Жалпы, зират аумағына қоршап, белгі ретінде құлпытасқа кісінің аты жөні жазылса жеткілікті. Мұның бәрін заңды түрде реттеуге болады. Муфтият крематорий салуға ресми түрде өз позициясын білдіруге, зират тұрғызу, жерлеу тәртібін ұсынуға тиіс, деп атап өтті дінтанушы. Осыдан бірнеше күн бұрын Ашық бюджеттер порталында Астана қаласында 3,16 миллион долларға жанында зираты бар крематорий салынады деп жоспарланып отырғаны туралы ақпарат таралған болатын. Порталдың жазуынша, крематорий құрылысы биыл басталады. Нысан 2022 жылы пайдалануға берілуі тиіс. Жобаны жүзеге асыру қалалық құрылыс басқармасы және ведомство басшысы Сәкен Серғалиевқа жүктеледі. Құрылысқа жергілікті және республикалық бюджеттен 1 миллиард 519 миллион 285 мың теңге немесе 3,16 миллион доллар бөлінеді. Жобаның мақсаты дәстүрлі жерлеу орындары бар зираттардың аумағын азайту. Жоба 5 тамызда жарияланды. Көпшіліктің талқылауы 19 тамызда аяқталады делінген хабарламада. Сол секілді Алматының Алатау ауданында да тағы бір крематорий салынады деп жоспарланып отыр. Алматы әкімдігі крематорий құрылысының жобалық сметалық құжатын даярлауға тендер жариялады. Техникалық сипаттамасына сай крематорий бір залдан және екі пештен тұрады. Жобаның құжатын әзірлеуге 46,8 миллион теңге бөлінген. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.